Ақтөбе облысында агломерацияға кіретін Алға қаласында автоматты газ тарату станциясы іске қосылды. Бұл жобаны Қазтрансгаз акционерлік қоғамы ұлттық операторы Ақтөбе облысының елді мекендерін газдандыру және газ тарату жүйелерін жаңғырту инвестициялық бағдарламасы аясында іске асырды. Компания мен облыс әкімдігі арасындағы өзара ынтымақтастық шеңберінде биыл екі станция пайдалануға берілді. Тәуелсіздік күні қарсаңында іске қосылған станцияның маңыздылығы туралы тілшіміз тарқатады. Облыс орталығына жақын орналасқан Алға қаласы үшін бұл станцияның маңызы зор. Нысанның газ тарату қуаттылығы сағатына 30 мың текше метрге жетеді. Яғни қолданыстағы станцияның жүктемесін бірнеше есеге азайтып, газ тарату жүйелерінің өткізу қабілетін арттырады. Сол келісім шарттың негізінде бұл компания біздің облысқа 20 миллиардтай қаржы бөліп, бұл келісім шарт толығыменен орындалды. Осы компанияның басшыларына, біздің мына облыстағы филиалының басшыларына үлкен рахмет айтамыз. Өздерінің уәдесін орындады. Біз енді бұл компанияменен ары қарай жұмыс істейміз. Газ тарату станциясы заманауи техникалық құралдармен жабдықталған. Адам күшін қажет етпейтін автоматты жүйе үздіксіз жұмыс жасап тұр. Жоба бойынша қалаға газ жеткізетін 257 метр магистральды құбыр және 2000 метрге жуық жоғары қысымды құбыр тартылды. Всего было газифицировано 10 поселков. Өңірді газдандыру және газ желілерін жаңғырту жобасы бойынша 10 елді мекенге газ жүргізіп, 3 автоматты газ тарату станциясын жаңғырттық. Бүгін ашылған нысан соның бірі. Бұл жоба Алға қаласындағы индустриалды аймақты үздіксіз газбен қамтамасыз етеді және жеке тұтынушыларға жеткізілетін газ көлемін ұлғайтады. Жалпы Қазтрансгаз акционерлік қоғамы 2030 жылға дейін облыс тұрғындарының 96% табиғи газбен қамтамасыз етеді. Облыс бойынша 287 шақырым газ құбыры тартылады. Ақсәуле Байменшина, Болат Молдағалиев, Ақтөбе облысы, хабар 24.